жасырға дәрім дәрмелік көрсетіп жүрсіздер. Еш жерден қалмайсыздар. Облыс болса облыс, республика болса республика, аудан көлемінде болып жатқан іс шараға біреуіне қалмайсыздар. Оған мың алғыс айтамын. Рахмет сіздерге. Мынау біз сіздермен мақтанамыз. Керемет біздің қуанышымыз сіздер. Енді былай айтқанда айтарымыз көп қой. Өзім де әжемнің қолында өскенмін. Құдайға шүкір жаман болған жоқпыз. Әжемнің қолында өскен адам әкім болады дейді ғой. Ел ықыласына бөленген аға әжелер, халқымыздың салт-дәстүрін насихаттап, ұлттық өнерді әулете шырқап, қоғамдық жұмыстардың бел ортасында Сауран аудандық әжелер алқасының құрылғанына биыл 10 жыл толды. Айтулы мерекені бүгін Сауран жұртшылығы кең көлемде атап өтті. Қадірлі әжелер, бүгін міне Түркістан облысы Сауран ауданы әжелер ұйымының құрылғанының 10 жылдығын атап өттік қазір. Осы әжелердің ұлт тәрбиесіне, немере тәрбиесіне, бала тәрбиесіне, салт-дәстүрді насихаттауда қосқан үлесі өте үлкен. Сауран ауданының әжелер кеңесі, аудандық әжелер кеңесінің жанынан құрылғанына мінекей 2 жылдай болса да, өте белсенді түрде атсалысып, ардагерлер ұйымының бірлесе отырып, ұлттың саулығы үшін, ұлттың тәрбиесі үшін қазақы дәстүр мен ұлттық тілді дамытуда, ұлттық салт-дәстүрді дамытуда үлкен үлес қосып жатыр. Сондықтан әжелеріміздің, белсенді әжелеріміздің алған марапаттары құтты болсын. Шаршамасын әжелеріміз, ұлттың болашағы үшін, халқымыздың келешегі үшін, еліміздің мынау не дейміз, белсенді жаңарып даму үшін аянбай еңбек ете берсін. Ғұмырлары ұзақ болсын қыздарым. Рахмет сендерге. Мерекелік шараға аудан әкімі Ғалымжан Сембаев, облыстық мәслихат депутаттары Баймахан Сүлейменов, Жанар Темірбекова, аудандық мәслихаттың төрағасы Сержан Байызбаев, Түркістан облысы ардагерлер кеңесінің жауапты хатшысы Балзия Тәжібаева, облыстық әжелер алқасының төрайымы Фатима Тілеубердиева, аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Сейілхан Ахметов, аудан ақсақалдар алқасының төрағасы Балтабай Жарылқасынов, Аманат партиясының Сауран аудандық филиалының төрағасы Сағынбек Асылбеков қатысты. Бүгін Сауран ауданында Түркістан облысы міне үлкен іс-шара өтіп жатыр. Біздің облыстық ардагерлер кеңесінің жанынан құрылған әжелер алқасына биыл міне белсенді жұмыс істеп жатқанына 10 жыл болды. Сол 10 жылдық мерекеде қаншама мынау іс-шаралар, қаншама ұрпақ тәрбиесі, ұлдың тәрбиесі, қыздың тәрбиесі, келіннің тәрбиесі, отбасылық тәрбие. Осының барлығы немне үлкен-үлкен қазына, үлкен қарияларымыздың, осындай әже аталарымыздың ықпалы өте көп ұрпақ тәрбиесіне. Сосындай ата көріп өскен, әже көріп өскен ұрпақ әрине ол керемет. Бұрынғы тарихтағы әжелеріміз сияқты, біздің де қазіргі әжелеріміздің сондай керемет ролі көтерілсе, сол 10 жылғы еңбектің өзі көрсетіп жатыр. Қаншама біздің іс-шараның, оның ішіндегі осы тәрбиенің ұйтқысы бола білген әжелердің еңбектері, соның ішінде тәрбиемен бірге олардың қолдан жасалған жаңа мынау жүннен болсын, жіптен болсын, мына жаңа технологияларды әдемілеп мынау жастарға үйретуі, көрсетуі, қол диірменіне дейін дән болса мынау әрине берекенің барлығы нан болса берекенің барлығы келеді. Осының барлығының басы қасында жүрген әжелер алқасы, әжелердің ұйтқысы, осы әжелердің тәрбиесі, әжелердің жемісі міне біздің жетістігіміз деп ойлаймыз. Осындай ұрпақты тәрбиелеп, осындай салт-дәстүрді бойына сіңіре біліп, көптеген мынау ұмыт қалып жатқан дәстүрлерді сақтау бүгінгінің өзінде қазан жарыстың өзі керемет еске түсіріп жатыр міне. Ұрпағымыз көбейе берсін, жақсылығымыз молая берсін. Әр уақытта осы мақтан ететін ұрпақ әжелердің, аталардың тәрбиесімен үлкейе берсін, ұлғая берсін дегім келеді.
Мерекелік шара әжелердің жайған көрмесінен басталды. Көрмеге қолөнерді кәсіп еткен ісмер әжелердің 200-ге жуық бұйымдары қойылған. Әжелер келген қонақтарға шашу шашып қарсы алды. Сонымен қатар әжелер түрлі ұмыт болған салт-дәстүрлерді жаңғырту мақсатында қойылымдар қойды. Онан соң аудандық мәдениет үйінде әже ұлттың ұйытқысы атты мерекелік концертке ұласты. Мәдениет үйінің қызметкерлері жанды дауыста ана әже туралы әндер орындап көрерменді сүйсінтті. 10 жылдан бері қоғамға елеулі еңбек еткен бірқатар әжелер басшылық тарапынан алғыс хаттарға ие болды. Бүгін мына аудан орталығына келіп, бүгін мына әжелер үйінің бір 10 жылдық екен. Мына рахмет, барлық әжелер аман болсын, дендері сау болсын, өмір жастары ұзақ болсын, шөбере көріп, немере көріп, солардың қызығында соларды жетектеп. Барлық мына марапат алған әжелерді түгел құттықтаймын. Қуаныштарыңызға ортақпын. Алла сіздерге ұзақ ғұмыр беріп, дендеріңіз сау, өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Құл жақсылықта жүре беріңіздер. Мына іс-шараға қатысып, аман болып жүре берсін. Денсаулықтары мықты болсын. Рахмет, Алла разы болсын. Жақсы өткізді. Құдайға шүкір, жақсы өткізді. Ырзамыз. Рахмет. Мың да бір рахмет ол кісілерге алғыс. Рахмет. Ұзақ өмір сүрсін. Бәрі өзінің қолынан шыққанда, мынадан апалардың қолдарында бастады. Тарихқа келін ісмер өте. Базардағы кәдімгі торговый точка ашып, бұдан 10 жыл бұрын. Сіз ұлттық киімдердің бәрін Түркістанда бірінші бастадыңыз келдім. Рахмет, Нұра, көп жақсы, рахмет әнне. Рахмет жақсы. Өзің аудан тұрғыны, осы жерде тұрғыны. Біздің енді ата бабамыз сондай әшекейлікке, үйді әдемді әсем деуге өздеріңіз білесіз ғой, тұтынған. Сондықтан біз сіздерге арнап, біздің әжелеріміз осы немерелеріне үйрете отырып, сіздерге арнайы тоқыда естелік ретінде біздің бүгінгі мынау кешімізден әрине оның білесіздер, кім болса оған кестірмейді, оның да үлкен мәні бар, осындай жолы бар, кісілерге кестіреді. Сондықтан сіздерге біз де өзіміздің сый сияпатымызбен жолымызды жасайық. Қос үйден құр шықпа деген. Иә. Қос үйден рахмет. Иә. Қойда қайтсын. Керемет. Қазақ жаурап тұрды, жақсы болды ғой деп. Жол ба. Рахмет, рахмет. Бұрын барып кестіріп жатырсыз. Рахмет. Қоғамның кез келген сапасын өрге сүйреп, өнегелі ісімен көпке үлгі болып жүрген әжелердің орны бөлек. Әжелеріміз зейнетке шықса да қоғамдық жұмыстан тыс қалмай, ел мен ұрпақ тәрбиесіне үлес қосуда. Біз үшін бұл қуаныш. Ауданның ұйымдастырған барлық шараларына белсене атсалысып жүр. Бүгінгі күн мынау ардагерлік кеңесінің жанынан құрылған әжелер кеңесі 10 жылдық тойын тойлап жатырмыз. Мінекей көріп тұрсыздар, әже ұлт ұйытқысы еліміздің болашағы үшін, жарқын дамуы үшін әжелеріміздің тәрбиесі жастарға өте қажет. Сондықтан да біздер әжелер мынау жастарға дұрыс жолды сілтеп, ұлттық құндылығымызды насихаттауда үлкен жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Біздің қазақи дәстүрлігіміз, қазақтың байлығы, олардың таптырлығы өте керемет. Бақын, таңертең біздің көрмелеріміз көрсетілді, сол көрмеде ұлттық құндылығымыздың барлығын жарияға жар салып осы жерде көрсетіп, тоқылған кілемдерімізді келген қонақтарға қидырып, мысалыға шашақ беріп, шашу шашып дегендей ақ керемет бүгін іс-шарамызды өткізіп алдық, әжелерді құрметтедік бүгін. Біздерді мынау аудан әкімі, саясат бөлімі, аманат партиясының бөлімі және өзіміз ардагерлер әжелеріміздің көңілінен шығып, соларға жақсы бүгін қошемет көрсетіп, 10 жылдыққа байланысты соларды жақсы марапаттаймыз. Рахмет келген біздің осы кешімізге, келімізге шын жүректерімен ниеттес тілектес болған мынау елдің дамуы үшін мынау әжелерге ұйытқысының үлкен екенін, керек екенін айтқан барша бүгінгі қонақтарымызға рахмет айтамын.
Әжелер алқасының құрамында түрлі саланың байырғы мамандары бар. Олар зейнетке шықса да қоғамдық жұмыстан қол үзбей жас ұрпақтың тәрбиесіне өз үлестерін қосып жүр. Мерекеде сөз алған қонақтар әжелердің қоғамдағы орны ерекше екендігін атап өтті. Расында әже деген отбасының шамшырағы, бүтін бір әулеттің тәрбиесіне жауапты ана, бір елдің тентегін тезге салатын осы әжелер. Нұрила Апсбай, Шамшадинов Рамазан, арнайы Тұран Түркістан үшін.